мәшһүр жүсіп бір күні баянауылға бармақ болып жанына баласы шарафадин мен сүйікті немересі төлеубайды ертіп ат арбасына атын жегіп жолға шығады бозбай деген жерден аса бергенде немересі шөлдедім десе керек сонда мәшһүр жүсіп алдымызда тұрған бір үйге барайық сонда сендерді бір ауқаттандырып алайын деп өзі бастап бір иесіз үйге алып келді үйге тақай бергенде 12-13 жасар немересі төлеубай ата біздің алып шыққан тамағымыз жоқ қой дейді қазір не көрсеңдер де үндемеңдер ештеңе сұрамаңдар асықпай әлденіп алып сапарымызды жалғастырармыз деп мәшһүр жүсіп төбесі құлаған екі бөлмелі үйге алып келеді өзі бірінші кіріп жерге жайғасып отырады атын байлап соңынан балалары да кіреді сол уақытта атамыз бір дұғаны оқи бастайды кенет өзінен өзі алдарына дастархан жайылады ұстап келе жатқан тірі жан көрінбесе де ет салынған табақ түрлі түсті тағамдарға толы ыдыстар келіп дастарханға қойылды атамыз жақсы көретін өрік мейіз де бар шай құйылған кеселер келіп босаған ыдыстар жоғары көтеріліп ауамен қалқып есіктен шығып кете берді олардың қайдан келіп қайда кетіп жатқанын түсінбеген төлебайдың қорқып дұрыс тамақтан алмай отырғанын сезген мәшқұр жүсіп қорықпай ішіп жеп тойып алыңдар деп көңілі қалағанын жеп отыра берді тамақтанып алған соң мәшһүр жүсіп тағы бір қысқа дұғаны оқығанда алдарында жаюлы тұрған дастархан көзден ғайып болады мәшһүр жүсіп балаларын ертіп жолға шығады жолшыбай жаңа ештеңе ұқпаған боларсыңдар бізді тамақтандырған жын перілер ғой дейді мәшһүр жүсіптің жын перілерді өз ырқына көндіріп өзі қалаған тағамдарды алдырып дастархан жайдыруы әрине адам нанғысыз ғажайып іс мәшһүр жүсіп жын періні өз ырзығына бағындыратындай әулиелік қасиетке білімнің арқасында қол жеткізді пайғамбарымыз саллалайху уассалям періштелер нұрдан жаратылған жындар от жалыннан жаратылған ал адам болса өздеріңе түсіндірілген нәрседен жаратылған деген